Хабар арнасында жаңа жоба 5 мамырдан бастап әр жексенбі күні сағат 22:00-де Большая неделя бағдарламасы көрерменге жол тартады. Шағын анонсқа назар аударыңыздар. Такого еще не было. Такого на Хабаре в прямом эфире еще не было. Новое дискуссионное ток-шоу «Большая неделя». Формат, само собой разумеется, предполагает острую, горячую дискуссию. Горячую настолько, что оппоненты порой переходят на личности. Расында да ақиқат алаңына айналғалы тұр. Құқық қорғау органдары мен білім беру саласындағы реформалар, жемқорлыққа қарсы күрес. Қоғамды мазалайтын өзекті тақырыптар сарапшылардың қатысуымен тікелей эфирде талқыланады. Сайлау науқаны да назардан тыс қалмайды. Қызу пікірталастарда түйткілді мәселелерді көтерумен қатар оларды шешу жолдары ұсынылады. Ашық дебатты журналистер Айгүл Әділова мен Ерлан Егісінов жүргізеді. Тікелей эфир болған сонымен қызық болады деп ойлаймын, өйткені бұл ешқандай монтаждалмайтын қазіргі қоғамда болып жатқан ең өткір, ең қоғамды мазалап отырған мәселелерге арналады. Бағдарламаның тақырыптары өте маңызды. Бұл жемқорлықтан бастап қазіргі болып жатқан реформаларға байланысты.